Ассалаумағалейкум. Бұл Тайланд деген қорым. Махамбет ауданы Алға ауылының маңында. Адайлардың қауымы, қателеспесем, қазір құлпытастарын қараймыз. Тайланд жалпы Берш Себек руының жаңбыршты бөлімінен тарайтын батырлардың бірі екен. Бұл жерде сонымен қатар Егіз деген де жер бар. Жақын маңда сол банағы Тайланд және Егіз батырлардың аттарымен аталған. Жалпы Тайланд батырды Әбілқайыр кіші жүздің ханы Әбілқайырдың құрдасы әрі досы деп те айтылады. Кезінде Әбілқайыр арнайы өзінің хан сарайына алдыртып мыңбасы қылып тағайындаған әскерлерінің мыңбасы болған Тайланд батыр. Тайланд 18 ғасырда өмір сүрген. Бұл құлпытас биіктігі 4 метрдей болады екен. 4 метрге жақын биіктігі кесенесі сақталған. Бұл Адайдың құлпытасы екен. Адай руы, балықшы тайпасы, Қожағұл бөлімі, Мырзахмет Шоқайұлы. Опат 31 жасында 1928 жылда алып қойды әкесі Шоқай дейді. Таңба. Бір қабырғасы құлаған екен ғой. Бұнда белгі орнатқан екен. Адай балықшы бөлімі Қожағұл, Қазанғабұлы Азбантай 83 жасында. Ішіне көрінкіремейді, тасып қойытып қарау керек, тазалап. Жалпы қорымның өзі ерте темір дәуіріне жататын, осыдан 3000-4000 жыл бұрынғы курганның үстінде орналасқан екен. Биік төбе курган кезінде алтын адамдар табылған сондай жерлі орындары ғой. Мына жерде тағы бір Адайдың құлпытасы бар екен. Оқып көрсе, әл-мархум, әл-махфур. Көбіне бұл сөздің мағынасы түсінбей жатады адамдар. Яғни кешірілген деген мағына біледі ғой. Яғни Алла кешірсін деген мағынаға келген сияқты шамасы. Адай руы Табынай тайпасының Иса немесе Айсауға келетін шығар. Айса қалалы Күнсұлу офат болды 45 жасында 1871 жылда деп жазған екен. Кейде адамдар сұрайды, сонда қалай бірін руын ала берген ба деп. Ана көп руларды қай құлпытасты қарасаңыз да әйелдерін өзінің руына жазған сол кезде, яғни қыз бала жат жұрттық дейді ғой енді. Сол күйеуінің руына түгелімен өтіп кетеді екен ғой. Ал мына халал деген сөздер көп жиі кездеседі. Халал яғни адал әйелі деген мағынаны білдіреді. Бұл Адай руының қауымы Тайланд деген. Бірақ Тайланд дәл осы қорымда ма, ол жағы белгісіз. Өйткені біздегі құлпытастар негізінен 19 ғасырда қойылған ғой. Тайланд батыр 18 ғасырда қайтқан болса, оның жерлі орнын табу әзірге мүмкін емес шығар. Жалпы Тайланд жөнінде толық ақпарат білеміз десеңіздер,
Сүйініп Сержан деген жігіт бар, тарихшы. Соның Facebook парақшасында жарияланған Егіз батыр жөнінде, Тайланд жөнінде